Олимпиада қатысушылардың әрқайсының білім, ғылымға деген талпынысы көңіл қуантарлық. Елдің болашағы білімді ұрпақтың қолында десек, келешегіміздің кемел боларының айқын дәлелі осы фәндік олимпиадаға қатысқан бүлдіршіндер. Берілген тапсырманы білім деңгейімен саралай білген 94 оқушы 3-ші орын, 33 қатысушы 2-ші жүлден иеленсе, кіл мықтының ішіне қырағылық таныта білген 32 үміткер олимпиада жеңімпаз атанып, республикалық кезеңге жолдама алды. Бұл деңгей өте жақсы өтті деп есептеймін өзім. Бұл бізде бірінші, екінші орын алған біздің жеңімпаздар мен жүлдегерлер алтынды республикалық кезеңде біздің облысымыздың Ақмола облысының намысын қорғайтын болады. Республикалық кезеңге қатысатын оқушыларға барлық мүмкіндіктер жасалған. Жол жүру және оны жол жүргенде ілесіп жүретін оның медициналық қызметкерлер болады және жетекшілер болады. Жаратылыстану және математикалық бағыт бойынша Қарағанды қаласында өтеді және гуманитарлық бағыттағы пәндер бойынша ол Талдықорған облысында өтетін болады. Білім сайысының жеңімпазы атанған үздіктердің бірі Біржан Сал ауданы Казгородок орта мектебінің оқушысы Балқия Күмісбаева. Қазақ тілі мен әдебиет пәндері бойынша қатысып, бес тапсырма кезеңінен ең көп ұпай жинап жеңімпаз атанды. Ендігі мақсатым республикалық байқауда өңірдің намысын лайықты қорғап, еліме жеңіспен оралу дейді. Өте қатты қуаныштымын. Ең бірінші мен өз мұғалімім Додина Оқыман қызына алғыс айтқым келеді. Осы дайындап көмектескені үшін, қолдағаны үшін және осы алдағы уақытта республикалық сайыста өз білімімді көрсетемін деп ойлаймын. Айта кету керек, олимпиада 14 жалпы білім беру пәні бойынша теориялық және тәжірибелік екі кезеңнен өткізілді. Салтанатты марапаттау рәсімінде келгендерге өңір өнерпаздары концерттік бағдарламалар арқылы көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Байболат Ерқанат, Сабыр Құлатай, Жахангер Махамбетов, Көкшақпарат.